Ол Шам жеріндегі шатақты жанатқа апарар жол деп білді. Сондықтан бүлікшілер қатарына қосылуды көкседі. Қаржы жинады, тегін өзгертті. Алып, Россияға барып, бір айдың ішінде мен құжаттарымды дайындадым. Сонда сіз негізі туғанда Боранбай? Ғалымжан. Ғалымжансыз. Қазір Әлімжан Тұмановсыз. Иә. Ол не үшін? Ол дейтін артынан преследование не болмасын да. Әлімжан Ақтөбе облысында қарапайым отбасында дүниеге келді. Қызу қанды жігіт дінге қызыққанда жақындар қуаныпты. Бірақ ол өркениеттен безген, айналасына айбат шеккен ордалы жыланның ортасына түседі. Біреуін қусаң, бәрі шабады. Түбінде кек алуды ойлайтын. Саид Бурятский дегендердегі сондай кісілердің нелерін, лекцияларын тыңдап, Сабу Омар Сацтеринский, Ахмед Мединский, Надыр Абу Холид дегендер, солардың нелерін тыңдап, видеоларды қарап, жылап, сонау уже бір не болса да көмектесу керек, сол сондай ой болды да. Сондай уже басқа сабақ ештеңе, бәрі қалып қойды, бәрі айналаңда зат қалып қойды. Жұмыс негізі вообще мақсат сол болды: бару, сол жаққа жәрдем беру. Кез келген азаматты осы бағытқа түсіру кем дегенде бір күннен бастап, кәдімгідей бір күнде сол кісіні түсіріп алуға болады. Және де енді шамамен бір екі айдың ішінде, әсіресе мынау алғашқы уақытында, мынау ықыластасып тұрған кезінде, дінге деген қызығушылығы көтеріліп жатқан кезінде, діндегі болатын керемет нәрселер, дүниелерді түсіндіруменен бастайық. Сенім мәселесінде негіздері болмағандықтан, сол бағытқа тез кетіп қалады, әсіресе сол адамдар. Псевдо уағызшылардың айтақтауымен Әлімжан Сирия сойқанына аттанады. Ресейде жалған құжат жасатып, Түркияға ұшқан. Қалғаны жаттанды сценарий бойынша. Делдалдар күтіп алып, арнайы жатаққа жеткізіпті. Бірақ 34 жастағы азамат содырлардың қатарына қосыла алмай, басы дауға қалыпты. Назим деген Дагестан келді, Дербенттікте. Ты кафир дейді да маған. Сен, дейді, паспортқа қол қойдың дейді, тем самым сол жақтың заңына бас идің дейді. Мен де шыдай алмай оны ұрамын. Шахид боламыз, исламға көмектесеміз, мұсылмандар жат сондай суета и б и мына границаға келген кезде смутаның бәрін, бүткіл нелердің, фитнаның бәріне көзің ашылып атады. Бүлікшілердің арасындағы фитна Әлімжанға ой салып, ол Сирия территориясына өтуден тартынады. Елге оралсам, сотталам деп қауіптенеді. Өзі сияқты кімге сенерін білмей, есеңгіреп жүргендермен Вазиристанға бағыт алады. Бірақ Бішкек әуежайында тұтқындалды. Мен біліп тұрмын, ол дейтін немес бір спецслужба, бірақ жүрегім ұстап, все, все, бауырым деп, жұмсақ андай сөйлеп жатыр да. Ең андай да қатты жақсы сезім да, ол ең бақытты деген ше. Андай мақсат деген осы екен деп жүріп, например, понимаешь, что тебя обманули. Олардың негізгі оқитыны бар жоғы брошюралар ғой: үш негіз қағида, төрт қағида, исламнан шығаратын ережелер және жаңағы таухид кітабы деген. Өзі бар жоғы мынадай ғана бір елі кітаппен мұсылманның сенімін өлшейді, бір елі кітаппен. Ол дұрыс емес. Ол таза адасушылық. Таза адасушылық, иә, ешқандай күмән жоқ онда. Әлімжан 8 жылға сотталды. Сот процесі кезінде мемлекеттен, ата анасынан кешірім сұрады. Ал екі баласына хат жазуға күнде оқталады. Бастайды, бірақ аяқтамайды. Террорлық топтарға қосылмақ болғанын айтуға жүрегі дауаламайды. Самый қымбат не бар онда осы өмірде? Ол семьяда. Бақыт дейтін басқа жерден іздейміз, бақытты боламыз, андай боламыз деп. Мен бұл құстарды күнде дейтін өзімнен түскі асымнан қалған нандарды жинап, мен күнде осылай шығып сеуіп, күнім дейтін осында осы көгершіндерді асыраумен өтіп жатыр да. Енді бостандығы бар, өз еркісі бар. Әлімжан дінге қызмет ету үшін алдымен жақсы адам болу керектігін ұққандай. Бірақ кеш, кеш түсінді.